Bana qaytadan ko'rsatchi. Жаңа өттім. Жаңағыдай кошелокқа, MetaMask кошелокқа кірген кезде әр адамның сеті мынандай төбесінде жазылып тұратын Эфиріңе кіреміз бе сонда? Жоқ, эфириумде тұрады деп ойлаймын. Аха. Эфириумде тұрады. Эфириуммен біз жұмыс жасай алмаймыз сол дейді менше. Сол үшін мынаны басып BNB-ге ауыстырамыз. Сол үшін добавить сеть дегенді басамыз. Мына жерде BNB тұрады. Соны мына жағында добавить деген кнопканы басып, одобрить деп переключиться басамыз да, сөйтіп мынандай BNB шығады. Осы BNB-ді басып BNB-ге ауыстырамыз. Ауыстырамыз, е? Binance'ga өтіп кеттік пе? BNB Smart Chain, токені BNB. Енді мына компасты басып, сол бит немізге кіреміз. Вайтинге басамыз. Мына жерде енді жаңа тіркелген адресіңізді аламыз. Ол адресіңіз қайсысы? Мына? Қадырбаева, Гүлсара ма? Осымен тіркелсеңіз. Açtın ba? Canlar. Екі ма? Екі. Собачка. Пароланы. Бұл собачка 15к ма? Собачка 15 $. Aslında tanıyıcıdan şey getirdim. Ben odan keşif benim çazı gidip 4928 токеніңіз бар екен дұрыс па? 4928 токеніңіз бар екен дұрыс па? Неде, сол үйде ме? Енді мына кабинетіңізге кіріп, сізге онша көрініп отырғанда, осы жаққа отырасыз ба все? Көру үшін. Мынау сіздің кабинетіңіз. Мынау төбеде оң жақта 3 полосканы басасыз. Мынау сіздің почтаңыз шығып, жаңа токеніңіз. Астында көп кнопкамен кошелектің суреті, портмоненің суреті. Осыны басасыз. Мына жерде MetaMask деп тұр. Осыны тағы подключить дегенді басасыз да. Мына жерде шығады. Қосылайын ба? Көп кнопканы басып подключить етесіз. Қосылды. Енді мына жерде сіздің адресіңіз. Кошелегіңіз қосылып тұр. Қосылып тұрғаннан кейін мына жерде жасыл кнопканы басамыз. Подтвердить деп. Мен сол үй алып жатырмын дейді. Қол қойасыз алып. ben çazı girip nasıl